Саламатты Қазақстан поезы Павлодар облысына аялдады. Білікті мамандардан құралған медициналық бригада 8 күн бойы ауыл тұрғындарына тегін медициналық көмек көрсетеді. Осылайша 200-ге жуық адам дәрігерлік тексерістен өтеді. Шағын емхана аспетті пойыз Кемеңгер ауылының тұрғындарына таң сәрден қызмет көрсете бастады. Мұрат Жексенбинов алғашқылардың бірі болып келді. Білікті мамандарға қаралып, көңілі жайланды. Денсаулық зор байлық дейді, сондықтан да адам болғасын, пенде болғасын, тексерейік деген ниетіміз бар. Сол өзім темір жолдас деген, соны пенсияға шыққан. Адамның 12 мүшесі болса, соның бәрінен өтеріміз бірден. Дәргерлер адамдарды тыңдап, түрлі аппаратпен тексеріп, емін қолма-қол жазып береді. Вагон емханада 13 маманның кеңесін алуға болады. Ақ желеңдермен қоса кемеңгерліктер медиатор мен заңгердің тегін кеңесін алу мүмкіндігіне ие болды. Халыққа көбінесе керек мамандар ол УЗИ, және де сумен қатар невропатолог, окулист, стоматолог. Осы мамандарға көп келіп жатыр халық. Ал негізінде бұл медициналық пойыз әлеуметтік қайырымдылық жоба болып табылады. Біз өзіміздің жолымызды 26 сәуір Алматы 2 станциясынан бастадық. Осы уақытқа шейін біз 3 облыс жүріп өттік. Құқықтық және медиативтік көмек тегін. Осында келіп, осы пойызға келіп ала алады. Бүкіл консультация бәрі тегін. Келіп осылай бізден өтініш жасауға болады бізге. Өтініш жасағанда бүкіл өтініштердің бәрі өтініш деген программадан жіберіледі. Саламатты Қазақстан пойызы бұған дейін Алматы, Жетісу және Абай облыстарында болды. Дәрігер қызметін 15 мыңға жуық тұрғын алды. Ақмарал Есімханова және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.